Бақыт таңертең жұмысқа баруға асығу, кешке үйге қайтуға асығу. Кімге мына 5 нәрсе берілсе, ол адам бақытты. Деннің саулығы, сенімді болуы, ризықтың көптігі, мейірімді және сенімді жар, сабырлылық сезімі. Бағалай білмеген адам бақытқа жетпейді, армандай білмеген адам мұратқа жетпейді. Темір шеге тасқа кірмейді, ақыл надан басқа кірмейді. Адам деген пенде екен, жоқ боп кету демде екен. Бұл өмірдің қызығы сіз біз дескен жерде екен. Өлшеніп берген өмірде жылайсың, кейде күлесің, тоқтатпа тағдыр күресін, ащының дәмін татпасаң, тәттіні қалай білерсің. Сөйлеуді үйренгенің өскенің, үндемеуді үйренгенің ақылыңның кіргені. Ақылы үстем адам бірінші ойланады, кейін шешім қабылдайды. Ашуы үстем адам бірінші шешім қабылдайды, кейін ойланады. Ойыңа ие бол, ой сөзіңе айналады. Сөзіңе ие бол, сөз ісіңе айналады. Ісіңе ие бол, іс әдетке айналады. Әдетіңе ие бол, әдет мінезге айналады. Мінезіңе ие бол, мінез тағдырыңды шешеді. Ештеңеге қарамастан үйлен. Жақсы әйел түссе бақытты боласың, жаман әйел түссе ойшыл боласың. Үйлену дегеніміз өз құқығыңның жартысын азайтып, міндетіңді 2 есе көбейту деген сөз. Қыз ақылды болады, болғысы келсе, шыдамды болады, қолынан келсе, сұлу болады, уақыт берсе, батыр болады, сынға түссе, адал жар болады, жары сүйсе. Оппозиция әйеліңнен басталады, өйткені ол сенің жанашырың. Даңқ үстемелегенді ұнатады. Бір басталса, біразға дейін жарылқайды. Қашан өзің бүлдіріп алғанша, махаббат нұрына бөленесің. Адамдар дүниенің бәрін түсіндіргенмен, өздерін өздері әлі де болса түсіне алған жоқ. Адам мақсатына өзін өзі жетілдіру арқылы жетеді. Қатемді көрсеткен кісі ұстазым, дұрысымды көрсеткен кісі досым, орынсыз мақтаған кісі жауым. Өткенде өкіну үшін емес, сабақ алу үшін еске алу керек. Болашаққа үреймен емес, үмітпен қарау керек. Балаңа тақ дайындап берсең де, бақ дайындап бере алмайсың. Жақсы адамдар саған бақыт әкеледі, жамандар тәжірибе береді. Ең жамандары сабақ болады, ал ең жақсылары естелік қалдырады. Табысты болудың ең жақсы жолы істейтін нәрсеңе ғашық болу. Ішкі жан дүниеңіз таза болмаса, жылтыраған жүзіңіз ештеңе де шешпейді. Жүргендер көп, достық атын малданып, қалмағайсың, сен де бірде алданып. Қара жерді жамандама, қайтып сонда барарсың. Қауым елді жамандама, қарғысына қаларсың. Ұшудан қалған лашынның қарға төбесін теседі. Бидайдың кеудесін көтергені дақылы жоқтығы, адамның кеудесін көтергені ақылы жоқтығы. Адамның жақсы қасиеті жақсыларға ергені, жаман қасиеті бір сөзден бір сөз тергені. Ханның сырын құл білмес, құлдың сырын кім білмес. Арман жай ғана қиял, мақсат ең басты құрал.